Астанада ауыл шаруашылық өнімдерінің дәстүрлі жәрмеңкесі жалғасты. Бұл жолы Елорда төріне Павлодар облысының Кереку Баян аталған жәрмеңкесі жайғасты. Оған өңірдің 10 ауданы мен 3 қаласынан тауар өндірушілер қатысты. Павлодарлықтар 100 миллион теңгенің өнімін әкелді. Бұл дегеніңіз 645 тонна тауар, оның ішінде 40 тоннасы ет, 17 тоннасы шұжық өнімдері, 24 тонна сүт өнімдері, 12 тонна балық, 250 тонна картоп, 50 тонна сәбіз, 20 тонна қызылша мен 60 тонна орам жапырақ саудаға қойылды. Баға базардағыдан 15-20% арзан. Жылқы еті келісіне 1100 теңге болса, сиыр еті 900, қой еті 1000, құс еті 390 теңгеден сатылды. Ал картоптың келісі 45 теңгеден, пияз 50, сәбіз 45 теңгеге бағаланды. Әсіресе картоп пен пиязға сұраныс көп дейді сатушылар. Ал облыстық шаруашылық өнер ұжымдары әннен шашу шашып, өнерлерін ортаға салды. Базар нарқын қала әкімі де байқап қайтты. Келісіп шаруа қожалықтарменен одарда үгітіліп қалмау болу керек. Мына жерде халық алатындай болсын. Сонда сол бағаға тоқтадық та, енді қарасақ бәрін екі жағы да бізге риза. Алып жатқан халық та, әкеліп жатқан шаруа қожалықтары да. Болып жатқан ярмаңқысы өте төменгі баға. Жылқы еті 1100-ден, сиыр еті 900 теңгеден өте жақсы болып жатыр. Сондықтан мынау Астана қаласының біз тұрғынымыз. Сондықтан айтайын дегенім, жылда осындай мейрам болып, жақсы ел халқы қуанып сүйтіп тұрса деп айтамын.